Мен қоғаш тұрған сияқтым. Қалай ойлайсың? Біздің жаңа жобамыз көрермендерге ұнай ма екен? Менің ойымша иә. Егер біз оларға апта сайын қызықты мәліметтер мен тың деректер беретін болсақ, және олармен кері баланс жүргізетін болсақ, онда оларға ұнауы тиіс. Иә, және олар біздің әріптестеріміз атану мүмкіндігіне ие болса, дұрыс айтасың. Біз олардың көңілінен шығамыз. Ендеше бағдарламаны бастайық. Кеттік. Сәлем, достар! Қалдарың қалай? Көңіл күйлерің қалай? Достар, біз өздеріңмен қауышып отырғанымызға шын жүректен қуаныштымыз. Иә, және бүгіннен бастап Мейрам клуб жобасы өз жұмысын бастайды. Достар, сендер жарты сағатқа жуық уақыт ішінде 6 бірдей қызықты айдарымызды тамашалап, бізге хат жолдауларыңа болады. Ендеше, достар, сендер дайын болсаңдар, біз бастаймыз. Бақтынұр, сен біздің қаламыздағы Наурыз саябағына қаншалықты жиі барасың? Қай Наурыз саябағын айтасың? Бәйдек би ескерткіші тұрған жерше Наурыз саябағы. Сонда ол саябақтың аты Наурыз саябағы ма? Иә, Бақтынұр, ол саябақтың ресми атауы Наурыз. Көп достарымыз сен сияқты бейхабар болуы мүмкін. Ендеше кезекті менің қалам айдарына берейік. Бақтынұр Серғали, рахмет. Сәлем, достар, бұл менің қалам айдары Шымкент қаласының шырайлы да танымал, сондай-ақ сен мен білмейтін жерлерді таныстыратын пайдалы бағдарлама. Бүгін біз Шымкент қаласындағы ең танымал саябақтардың бірі Қиял әлемі саябағына келіп отырмыз. Мұндағы ауа райы өте тамаша, плюс 17 градусты көрсетіп отыр. Ал халық саны күндіз аз болғанымен кешке таман жастар саны өте көбейе түседі. Ал саябақтың өзіне келетін болсақ, саябақтың аумағы 5 гектарды құрайды. Ал осы жылы саябаққа 21 жыл толады екен. Ендеше менің қыдырғым келіп отыр. Операторға кеттік. Жоғарыда сәл салқында болды, бірақ ол жердегі әсері өте тамаша, ол жерден қаланы толық көре аласыздар. Бұл жердегі әсері өте тамаша болды. Достар, біз қазір шытырман айнаға кіреміз. Мен алғаш рет күтіп тұрмын, және де достар, мен естіген бұл жер өте қызық дейді. Енше көрейік. Айналар, мұнда қараңыздар, әртүрлі формада сенің түрің салып береді, және бұл жерде өте қызық менше, бұл жерде сүрекке түсуге де болады. Әртүрлі мен бірінші рет келіп тұрмын, және бұл жерде өте қызық. Мұнда мені тым семізді көрсетіп тұр, ал мұнда кішірейтіп тұр. Келесіне кіріп көрейік. Достар, мұнда өте қызықты екен, және де көбінесе мен адасып қалып жатырмын. Бұл жерде өте жақсы, және де мына жарықтардың әсерінен басың айналып та қалып жатыр. Байыстап жүрмесең адасып қалуың мүмкін. Мына жақ жабық. Кеттік, келесі қарайық. Тіпті, достар, бұл жерде суретке түскенге өте керемет екен. Ендеше бұл жерде біз суретке түсіп те алайық. Жолтау көрейік, кеттік. Мінездістер, біз шығатын есікті таптық. Мұна жердегі әсерінде мүлдем айтып жеткізе алмайым. Өте керемет болды. Келесі жол құрбыларымды алып келетін болам. Қарышты мен сүрке тұрам. А, оны қойш, ағай жаныңыз, сіздің адас кеткеніңіз айтамда. Қызық болды ғой, сізбен айтып жеткізе алмайым ше. Мен де адас қалған жерлерімді айтамда. Жолдан шыққанша, қанша жерден адасып, әрең дегенде бұл жерден шықтық. Мысалы, мен қазір ролик тепкінеп тұр. Бір сағаты 600, ал жарты сағаты 400 теңге екен. Мен мұнда ұзақ болмаймын, сондықтан да 400 теңгені алайық. Ау? Жа? Құрып жеті. Бірі
Мұнда атмосфера өте тамаша, және қазір жастар енді көбейіп жатыр, себебі кеш енді басып жатыр. Достар, көріп тұрғандарындай, біз арбаттамыз, бұл жер көзім жауын алатындай сондай әдемі. Ал мен саябақтарлап бітем дегенше, кеште болып қалыпты. Ал білмейтіндер үшін айта кетейін, бұл қиял әлемінің жанындағы бір жыл бұрын салынған арбат. Достар, егер сіздер отбасыларыңызбен, достарыңызбен келсеңіздер, бұл жер таптырмайтын орын. Және де егер сіздер басқа қалада болатын болсаңыздар, Шымкент қаласына келгенде міндетті түрде осында келіңіздер, мен сіздерге ұнайтынына сенімдімін. Ал қазір көргендеріңіз менің қалам Айдары, сенімен бірге болған мен Сапарбекова Дилнура. Кездескенше, сау болыңыздар. Мейрам клуб жобасына балаларға арналған ең қызықты жоба. Сенің де осында тап болуың әбден мүмкін. Толық ақпарат бойынша төмендегі нөмірге хабарлас. Бізбен бірге жұлдыз бол. Мәссаған, саябаққа барын келіп кетті ғой. Серғали, біздің қала қандай әдемі, иә? Иә. Серғали, сенің болашақта кім болғың келеді? Актер болғым келеді. Оны неге сұрадың? Өйткені бізде келесі кім боламын, Айдарым? О, қандай мамандық жайлы айтайын деп жатыр. Сәлем достар, қалдарың қалай? Бұл сан мыңдаған мамандықтың қырсығын ашатын, өскенде кім болам деп жүрген балаларға бағыт-бағдар беретін. Және де түрлі мамандық иелерімен сұхбаттасатын өте қызықты бағдарлама. Және де сендермен бірге мен Сабин Асқар. Достар, біз бүгін стилист, яғни шаш әлеу мамандығының қырсығын үйренбекпіз. Стилист мамандығының кәсібилігі неде? Стилист мамандығы болу үшін не керек? Қиын ба, оңай ма? Осы сұрақтарға жауап алатын боламыз. Ендеше кеттік. Сәлеметсіз бе апай, біз Мейрам ұжымы түсірілім томнан келіп қалдық. Менің атым Сабина. О, қош келіңдер, келіңдер. Айман апай, қазір сіз қандай шаш үлгісін жасайын деп жатырсыз? Біз шаш лесенка қысартайын деп жатырмыз. Бірінші жуып алдық. Енді үстіп шашты бөлікке бөліп. Әшіл қысқа қылмай, средне қылып қысартамыз, орташа қылып қысартамыз. Ұзындығын, астың ұзындығын қалдырып, осы жұмыс барысында көресіздер. Сонда бұл әрбір шашты жеке-жеке жұп-жұп болып қысқартасыз ба? Жеке-жеке қысартамыз. Төбесі қысқалау болады, пәске қарай ұзындығы қалады. Сонда кейін кептірген кезде, әдемі бұл, жақсы болып кептірілінеді. Бұнда шаш үлгісін қаншалықты көп жасатады? Почти қазір 50% осындай лесенка қысартады. Сонда түскен кезде шашы алды, етіп, лесенка болып түсетті шаштың алды. Сонда әдемі көрінеді. Апай, бұл шаш үлгісін қаншалықты көп жасатады? Бұл үлгіні мен жұмысқа осы шашта салонды оқығаным бері бар, одан алдынан болған. Сол баяғыда 75-ші жылғылардан бастап бар негізіне. Соны үстіп оқығамыз. Көп әйелдер қалайды. Стилист болғысы келетін қыздарға айтарым. Қорқпай келіп, үйреніп, істеуге болады жұмысты. Әрі табысты жұмыс. Өзіме ұнайды, өзгелерге де кеңес беремін. Мына шашымызды қырқып біттік. Бұл шаш түзу еді. Енді бұл шашты лесенка қылдық. Шашының арқасы көрініп тұрады осы. Асты жақтары жұқалау, төбесі лесенка болып келеді. Өте тамаша болып шықты апай, қолыңызды дерт көрмесін. Міне достар, біздің шаш әрлеу жұмысымыз аяқталды. Қиындығы мен қызығы қатар жүретін, жауапкершілігі өте мол жұмыс екен. Егер де сенің стилист болғың келсе, онда алған бетіңнен тайма. Мен саған қызығамын. Осымен маған берілген уақыт аяқталды. Сөз кезегін өзімнің әріптестеріме беремін. Мейрам клуб жобасына балаларға арналған ең қызықты жоба. Сенің де осында тап болуың әбден мүмкін. Толық ақпарат бойынша төмендегі нөмірге хабарлас. Бізбен бірге жұлдыз бол. Так. Бақтыңыр, не ойлап кеттің? Стилистке қажетті құрал жабдықтарды қайдан алсам болады? Стилист болайын деп пе едің? Иә, қарасай, қандай қызық мамандық?
Тоқтай тұр, Бақтынар, сен біздің келесі айдарымызды қара. Мүмкін шешім өзгеріп қалар. Қыздар, назарларыңда өздерің айналған айдар. Самал, тізгін өзіңде. Сұлулық әлемді құтқарады, ал қыз өссе елдің көркі деп бекер айтылмаған. Өзін күтетін, денсаулығын ойлайтын, тазалыққа жаны құмар аралар, бұл бағдарлама өздеріңе арналады. Және де біздің бүгінгі тақырыбымыз бет күтімі жайында болмақ, ал сен бетіңді қалай күтесің? Сұлу әрі таза беттерісі, айрықша сұлулықтың белгісі сұлу емес пе? Ендеше мен саған осы бет күтіміне арналған кеңестер ұсынатын боламын. Сен дайын болсаң, біз бастаймыз. Бетті қолмен қайта-қайта ұстай беруге болмайды. Бар бактерия қолда жиналатындығын естен шығарма. Бетті тазалау үшін косметикалық сүт, не тоник, тазартқыш көбік пайдалан. Бетті міндетті түрде таңертең және кешке тазалауың керек. Дұрыс күтім жасалған бет терісі жақсы сақталады және онда түрлі дақтар болмайды. Беттің шұбар болуы және пигментті сепкілді болуының себебі күннен түсетін ультракүлгінді сәуелердің теріге әсер етуінен байланысты туындайды. Ондай жағдайда лимон мен қиярды пайдаланған жөн, себебі олардың құрамында ағартқыш элемент бар. Егер жасың 15-ке толмаған болса, онда көзіңнің айналасына крем жақпағаның дұрыс, ал егер 15-тен асқан болса, онда ылғалдандырғыш кремдер пайдалануға болады. Таңертеңгілік бетті суық сумен жуу керек. Ал егер терің майлы болса, онда сабын немесе тазартқыш лосьон қолдан. Ал қалыпты не құрғақ терілер үшін минералды су немесе салқындатылып қайнатылған сумен шаю пайдалы. Және де есіңде сақта, әдемі күтімді бет қыруар қаражат тұратын кремдерді қажет етпейді. Бар болғаны күнделікті күтім керек. Осымен айдарымызды аяқтаймыз. Аты жөнім Самал Жүзбай, кезек әріптестерімде. Иә, бет терісі жайында көп мәлімет алдық, иә қыздар? Жігіттер, уайымдамаңдар, келесі айдар бізге арналады. Тәні саудың жаны сау, спорт денсаулық кепілі. Сәлем достар, бұл спорт айдары. Сендермен біз Нұрасыл және бапкер Сұлғатаға, мен Заңғар. Достар, біздің жастарымыздағы анжимания жасауды біреу білсе, біреу білмейді. Сондықтан бүгін анжимания жасауды біз үйренетін боламыз. Сұлғатаға, анжимания жасаудың не пайдасы бар? Сәлем жігіттер, анжимания әр ер жігіт жасай білу керек. Анжимания өте маңызды және қарапайым жаттығулардың бірі. Анжиманияның пайдасын айтып өтсек, анжиманияның бұлшық ет, қол және иық бұлшық еттері қатайтады және күшейтеді. Сонда анжимания жасаудан алдын бір жаттығу істеу керек пе, әлде сразу бастап кетеміз бе? Анжиманияны жасаудан бұрын иық бұлшық еттерін жарақат алып қалмас үшін анжиманияны бір разимен кістеп қыздырып алуымыз керек. Ал енді денемізді қыздырудан бастаймыз. Бірінші былай қыздырамыз. Сол қолымызды белімізге қоямыз, оң қолымызды жартылай бүгіп алға айналдырамыз. Енді артқа. Енді келесі қол. Оң қолымызды алға және солға. Қолымызды кел солға. Қайшыға. Ал енді жаттығымызды бастаймыз. Қолды ашып бірақ қоямыз. Аяқты түзі ұстаймыз. Осы жамбасымызды түсіреміз. Түзі ұстаймыз. Түсеміз, көтерілеміз. Түземіз, көтерілеміз. Түсеміз, көтерілгенгізді ауа шығарамыз. Енді анжиманияны енді жасап жатқан балдарға қандай кеңес бересіз? Ал егер анжиманияны бірде бір рет жасай алмайтын балдарға оңай тәсілін көрсетер болса, ол былай жасалынады. Қолды кәдімге қоямыз. Дені бүгіп, дені қоямыз. Жамбасты төмен түсіреміз. Жамбаспен бірге түсеміз. Көтерілеміз. Түсеміз. Көтерілеміз. Енді оңай арқылы болады ма? Иә.
Не, осылай. Анжиманияның бұдан басқа қандай көп түрлері бар? Көрсетері болсақ, анжиманияның өте көп түрі бар. Оны алдағы уақытта жасай үйрене береміз. Енді бірінші бастап атқан бастамасы, яғни қарапайым аджиманияны үйреніп. Тағы бір айта кететін жайт, жаттығудан алдын, 1-2 сағат алдын тамақтанып алған жөн. Себебі жаттығу кезінде су және тамақтансақ, жаттығу жасау қиындау және ыңғайсыз болып келеді. Сұңғат аға, сізге рахмет. Достар, бізге берілген уақыт мәресіне таяп жетті. Осы жаттығудан сіздерге пайда тиді деп ойлаймыз. Егер де сіздердің 1-2 сұрақтарыңыз болса, біздің Instagram парақшамыздағы дайректке жаза өтіңіздер. Осымен спорт айдары аяқталдым. Сұңғат аға, сізге рахмет. Енді кезек әріптестерімізде. Мейрам клуб жобасына балаларға арналған ең қызықты жоба. Сенің де осында тап болуың әбден мүмкін. Толық ақпарат бойынша төмендегі нөмірге хабарлас. Бізбен бірге жұлдыз бол. Серғали Алиасканың туын 13 жасар бала ойлап тапқан. Қойш. Иә, ал көрт шыққан бір түннің ішіне ұзындығы 76 метрге дейін туннел қазып шыға алады. Оның бәрін қайдан біліп жатырсың? Сен білесің бе, айдарын бірге тамашалайық. Сәлем достар, назарларыңда сен білесің бейдері және оның жүргізушілері Әділ. Және де Мадер, әлемдегі сен білмейтін қызықтар мен құпияларына хабардар болыңызсе, бізбен бірге болыңдар. Досым, сен білесің бе, бір адам денесінде өмір сүріп жатқан ағзалардың саны жер бетіндегі адам санынан өте көп. Ия, сәби дүниеге келген кезде оның денесінде 14 миллион жасуша болады екен. Ал жалпы қан тамырлардың ұзындығы 100 мың километрге тең. 100 мың километр? Ия, адам күлгенде 17 бұлшықетті пайдаланады екен. Ал мұңайғанда 43 бұлшықет жұмыс істеп адам бетпішінің өзгертіп тұрады екен. Балалар көктемде тезірек өседі. Бұл мезгілде жақсы тамақтану қағидасы осыда пайда болса керек. Досым, сен өскенде кім болғың келеді? Бүгінде күннен күнге жаңа мамандықтар түрлері пайда болуда. Мысалы, бір Италияда адамдардың кезекке тұрмауына арналған кеңсе бар. Олардың орнына кезекке арнайы дайындалған адамдар кезекке тұрады. Ал қызмет құны теңгемен шаққанда сағатына 15 мың теңге. Бүгінге осы, біз өздерімен келесі кездесуден қоштасамыз. Аман сау болыңдар. Иә, достар, біздің бағдарламамыз да өз мәресіне жетті. Және біздің соңғы айдарымыз жайлы айтып өтейін. Достар, біз өздерімен кері байланыс орнату мақсатында хат жазу айдарын бастап отырмыз. Ал бүгінгі тақырып сенің арманың қандай? Иә, осы сауалға өздерің не армандайтындарыңды, мақсаттарыңды ашық жазып, біздің Instagram парақшамызға дайректке жазып жіберіңдер. Біз оны бағдарламамыздың келесі санында міндетті түрде оқитын боламыз. Ендеше қапы қалма. Иә, біздің бағдарламамыз да өз мәресіне жетті. Біз сендермен келесі аптаға дейін қимай-қимай қоштасамыз. Келесі кездескенше сау болыңдар!